Біздің бүгінгі депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне Бектеновке жолданады. Құрметті Олжас Абайұлы, Қазақстан Республикасы 2015 жылы 20 ақпанда мүгедектігі бар азаматтарға арналған мүгедектік конвенцияны қабылдады. Сол конвенцияда бірнеше жаңағы нормалар бар. Осы мүгедектігі бар азаматтар тәуелсіз өмір сүру құқығы бар, сол жағдайлар жасалсын деген. Бірақ ол көрінбей тұр. Не үшін? Осы бірер бүгін қайғылы оқиға болды. Қанат деген азаматымыз жаңағы Абай станциясындағы Алматыдағы метроға құлап, осы қаза болды. Енді ата-аналарына, туыс-туғандарына қазалы қайғыға ортақпыз, көңіл айтамыз. Бірақ біздің заңымызда әртүрлі жаңағы жақсартулар бар, бірақ олардың барлық орындалмай тұр. Ең бірінші 2025 жылға дейін үкіметтің қабылдаған мүгедектігі бар азаматтардың жағдайын жақсартуға байланысты бағдарлама бар. Оның ішінде жаңағы карта бар, интеграциялық карта. Жалпы жергілікті жерлердің, ғимараттардың пайдалануы. Соның қарайтын болсақ, өте жақсы көрсетілген. Бірақ Астана қаласының жаңағы басқарма директоры тексеру комитетінің жетекшілерінің айтуы бойынша, Асем ханым мен Бауыржан ханымның айтуы бойынша 153 тексеріс болған. Соның барлығы, яғни пандустардың дұрыс болмауы, порог дейді ғой, басатын жерлердің биік болуы, есіктердің кішкентай болуы, жаңа тактильный жолдардың дұрыс салынуы, осының барлығы мүгедектігі бар азаматтардың ортаны пайдалана алмауы, дұрыс орта жасалынмауы. Біз Қазақстан Республикасының халық партиясы және де депутаттық, инклюзивтік депутаттық тобының ұсынысы осы барлық стандарттарды мүгедектігі бар азаматтарға қарау, оны тексеру. Екіншісі, біз егерде керек болса, біз заңға өзгерту енгізуге, тұтынушылық құқықтардың құқығын қорғауға байланысты енгізуге дайынбыз. Үшіншіден, осының барлығы қаралып, бізге қорытынды беруі керек. Құрметпен Қазақстан Республикасының халық партиясының мүшелері және инклюзивтік топтың мүшелері. Рахмет.